Тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын әнші, жыршы Ерболат Шалдыбековтің отбасынан қабыл алып, дәстүрлі әнші Телман Нүркеновтің және әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Айгүл Қосанованың отбасыларына жолдаймыз. Көктім аймақ атасы, шырағым, балам, кел дейді, бергенім саған біл дейді. Төбеңде тұрған төрт бұлт, еншің, балам, сол дейді. Жаз болса, шығар күн жақтан, қыс болса, шығар жел жақтан, жау келсе, түсер жау жақтан, шырағым, балам, сен дейді. Тақсырдың сені соған деп, атына енді мін дейді. Атасымен қоштасып, құртқаны алып ұзатып, елге қарай жөнелді. Кәміл пірлер жебеді, ісі жөнге келеді, мінген аты ал еді, қылшық жүнді қар еді, Қобыландыдай батырың көшті тартып.